Ла Скала театры бұл әр опера әншісінің арманы, және мен үшін ең алғашқы Ла Скала театрына кіргендегі әсерім ол өте ерекше, өйткені бір бала әйгерімнің арманы орындалды. Сол кездегі менің енді эмоциямды айтып жеткізе алмаймын, және сахна үстіндегі шығарма орындаудағы менің сезімім ол өте сөзбен айтып жеткізу оны өте қиын. Өйткені сахнада тұрғанда мен тек өзімді ғана ойлаған жоқпын. Қазақстанның, қазақтардың арманы орындалды. Мен 5 жасымнан бастап ән айтамын. Одан кейін менің ешқашанда арманымда болмаған Ла Скалада өнер көрсету деген секілді. Енді қазіргі таңда Ла Скала академиясында оқып жатырмын, және қосымша Ла Скала театрында да қызмет атқарып жатырмын ғой. Сахна мен үшін ол менің өмірім. Сахнада мен өз-өзімді қанатын кеңге жайған құс секілді сезінемін, өйткені сахна менің үйім, менің өмірім, менің өмірімнің барлығы музыкамен байланысты болғаннан кейін, әрине ол өмірдегі әйгерім қарапайым, ата-анасының қасында бала әйгерім, достарының қасында дос әйгерім, мұғалімдердің қасында ол оқушы әйгерім. Ал сахнада мен үлкен тұлға болғандықтан кейін, адамдарға музыканы насихат еткеннен кейін, мен әрине жүрегімдегі болып жатқан музыканы халыққа беруге тырысамын. Сахнаға шыққанда мен барлық нәрсені ұмытып кетемін. Тек қана мен халықты көремін, тек қана менің жүрегімде сол халықтарға бір кішкене эмоция сыйласам, сол халықтың көңілінен шықсам, сол кісілер мені көріп бір музыкаға, тұңғиыққа батса екен деген ғана ниетпен шығамын. Алдағы уақытта бізде әрине жоспар бар. Келесі жылға бізде үлкен Абай операсы Европада жоспарға алынып жатыр, және сол операда мен өзімнің ажар рөлінде көрсетемін деген ойдамын. Әрине мен көп концерттерге барған кезде өзімнің елімді, Қазақстанды ұмытпаймын. Концерттік бағдарлама жасағанда мен міндетті түрде қазақтың бір халық әнін концертке қосуға тырысамын. Өйткені халықтың біздің қазақ тілімізді олар есту керек, біздің мәдениетімізді көру керек. Ал қазақ қызының осындай Европа сахналарында өнер көрсетуі бұл кісілерге өте таңғаларлық жағдай, және алдағы уақытта олар ол кісілер менен өте үлкен үміт күтетінін әрдайым маған айтып отырады. Әрине, алдағы уақытта да үлкен концерттер болады. Алайда сол біздің еліміздің басшыларына, президентіміздің өзі тікелей мені қолдап жатыр. Оның өзі маған шабыт береді. Ол кісі маған клип конкурсынан кейін өзі жеке мені құттықтап, маған хат жазғанда мен өте қатты риза болдым. Әрине, мен оны күткен жоқпын. Ондай кісілермен бірге сахнада өнер көрсетуіме маған мүмкіндік берген Қазақстан Республикасының мәдениет және ақпарат министрлігіне, Аида Ғалымқызына өте алғысымды шексіз. Сол кісінің маған деген берген сенімінің арқасында, маған деген білдірген өзінің жылы сөзінің арқасында, әйгерім сізге сенемін деген қанатты сөздерінің арқасында, әрине мен сол концертте өз-өзімді жалпы көрсетіп келе жатырмын. Алайда сондай менің өмірімде беделді, әлемге танымал, абыройлы кісілердің маған кішкене ауылдан шыққан қызға сондай өздерінің үлкен ілтипатын білдіргені мен үшін ол баға жетпес құндылық, байлық, және мен үшін ол өте маңызды.